Баршаңызға сәлем. Зат есімнің көпше түрі плурал деп аталады. Оны жасау үшін бізге жалғыз ғана әріп керек, ол S. Зат есімге біз S әріпін жалғап көпше түрін шығарамыз. Мысалы, кітап, book. Кітаптар, екі кітап, мысалы, two books. Two books. Сонымен қатар eat, a dog. Екі ит, үш ит, three dogs. Енді кейбір жағдайда зат есім, егер зат есім S, қосарланған S, және CH тіркесі, SH тіркесі, және X, O әріптеріне аяқталып тұрса, бұл жағдайда біз ES жалғауын жалғаймыз. Яғни, бұл жерде екі әріптен құралған ES жалғауы жалғанады. Мысалы, автобус, bus, bus. Және көп автобустар many buses. Bus. Мына жерде S болып тұрғандықтан біз ES жалғаймыз. Buses. Және де мынандай түрі бар. Мысалы, address. Dress деген көйлек, address. Көйлектер, мысалы, two dresses, екі көйлек. Dresses болады. Dress, екі S келіп тұр, сондықтан dresses. Two dresses. Және сағат, a watch. Үш сағат. Егер қолымызда үш сағат болса, three watches. Мысалы, тағы да бір түрі, fox. Fox деген бізде түлкі. Біз айтқымыз келсе, екі түлкі деп айтқымыз келсе, two foxes. Сонымен қатар кейбір жағдайда зат есім O әріпіне аяқталып тұрса, оған тек қана S жалғанады. Көпше түрін құрастыру үшін көпшетін біз, мысалы, piano, пианино. Бұған біз ES жалғамаймыз. Two pianos. Тек қана бір S жалғаймыз. Бұны есте сақтау керек. Pianos. Сонымен қатар радио. Бұл жағдайда да тек қана бір S жалғаймыз. Radio. Видео қазір көп айтылады, Videos. Two videos. Ары қарай айтатын болсақ, егер зат есім дауысты Y әріпіне аяқталса, онда оған тек жалғыз S жалғанады.
мысалы a boy ол бала, иә. Және мысалы 4 ұл бала деп айтқымыз келсе 4 boys. Мына жерде дауысты дыбыс, сондықтан boys s, бірақ s жалғанады. Ары қарай a toy ойыншық. Мысалы көп ойыншықтар дегіміз келсе many toys. Егер дауысты, егер зат есім дауыссыз, дауыссыз y-ға бітсе, дауыссыз y әрпіне бітсе, онда оған біз ол кезде y әрпі өзі, ол жаңағы аяқталады, және оған es жалғанады. Жалғау. Сонда мысалы мынандай сөздерде кездеседі. Мысалы a baby. Baby деген сәби, бала. Екі бала, екі сәби деп айтқымыз келсе 2 babies. Y әрпі мына жерде айға аяқталады, айналады, және es жалғанады. Babies. A baby, 2 babies. Және тағы да осыған мысал келтіретін болсам, мысалы cherry деген шие. Cherry. Мысалы 6 шиелер деп айтқымыз келсе 6 cherries. Бұл автоматты түрде y-ға айналады. Өйткені бұл дауыссыз болып келіп тұр мына жерде. Cherries. Тағы да осындай ерекшелігі бар. Ағылшын тілінде кейбір зат есімдер f немесе fe әріптеріне аяқталады. Сол кезде біз бұл f автоматты түрде мынандай өзгеріске ұшырайды. В әрпіне ұшырайды соңғы әріп, және оған es жалғанады. Мысалы, жапырақ деген сөз бар. A leaf. Мысалы, 5 жапырақ десек, 5 leaves болады. Яғни бұл жерде бізде f ол v-ға айналып тұр, және оған es жалғанып тұр аяғында, көпше түрінде. Және мынандай сөз бар. Қасқыр wolf. Қасқыр. Және көп қасқырдар десек many wolves. Мына жерде байқап тұрсыздар, f әрпі v-ға айналып тұр, және оған es жалғанады. Сонымен қатар кейбір зат есімдер f немесе fe әріптермен аяқталуы мүмкін. Бұл жағдайда тек қана s жалғанады. Мысалы, жираф деген сөз бар. Giraffe. Жирафтар деп айтқымыз келсе, мысалы 4 жираф деп айтқымыз келсе 4 giraffes деп жалғаймыз. Сонымен қатар
roof деген шатыр. Roof. Бұл жерде мысалы two roofs, екі шатыр деп айтқымыз келсе, two roof s-ті жалғаймыз. Бұны еске сақтау керек. Осымен аяқталды. Каналға тіркеліп, жаңа видеоларды өткізіп алмас үшін қоңырау белгісін басып кетіңіз, лайк басыңыз, коммент қалдырыңыз, сұрақтарыңыз болса, комментарийда қалдырсаңыздар болады.